Алматыда 50 қызды алдап кеткен жігіт ұсталды. Полицейлер 34 жастағы күдікті осыған дейін іздеуде болғанын айтады. Анықталғаны, қолға түскен мұна жігіт қыз келіншектердің сеніміне кіріп, олардың бағалы заттарын үптеп отырған. Қолды болған мүліктердің ішінде қымбат көліктер де бар. Тәртіп сақшылары тергеу кезінде күдіктінің басқа да қылмысқа қатысы бар екенін әшкерелеген. Нақтырақ айтсақ, оның алаяқтан бөлек қарақшылық шабуылға тіпті адам өліміне қатысы бар екен. Алматы облысынан тумасы түрік азаматына қоқан-лоққы көрсетіп, 5000 доллар ақшасын тартып алған. Сондай-ақ, биыл мамыр айында 19 жаста қызды көлікпен қағып кеткен, қатты соққыдан зардап шеккен бойжеткен қаза тауыпты. Ал күдікті оқиға орнынан дереу ізін суытып үлгерген. Қазір ұсталған азамат қамауда, оған қатысты қылмыстық іс қозғалды.